Аты-жөні Мукашева Самира. Самира Сағынтайдың қасына барып отыра ғой. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қандай, кім біледі? Иә, Самира? Етістік және олардың түрлері. Тынышталамыз, балалар. Отыра ғой, Самира. Жақсы, етістіктің түрлерін кім біледі? Тақтаға кім жазады? Жақсы, Самира келе ғой. Тынышталамыз, балалар. Жақсы. Тыныш отыра тұрыңдар, балалар. Балақай, жас жеткіншек, есіңде сақта. Сөзбен немесе физикалық тұрғыда баланың ар-намысын қорлауға ешкімнің құқығы жоқ. Бәріміздің білуіміз керек бір нәрсе бар. Буллинг пен кибербуллингте тек агрессор кінәлі. Жапа шеккен адамның ешқандай кінәсі жоқ. Себебі тек агрессордың ғана әлімжеттік көрсету немесе көрсетпеу туралы таңдау құқығы бар. Өзіңе нені тілесең, өзге де соны тіле. Тоқтатыңдар, не істеп жатсыңдар? Сендердің әлімжеттік көрсетіп жатқандарың буллинг емес па? Айтуар, сені де әкең осындай тәрбие берді ма? Темірлан, саған да анаң осындай тәрбие берді ма? Зере, саған да әлімжеттік көрсетсе жақсы ма? Болды, тоқтатыңдар, сендер буллинг жасап жатсыңдар. Бізді сыныпқа, буллингқа жол жоқ. Самина, мен сенен кешірім сұрағым келген. Біздікі дұрыс емес, кешір. Самира, кешір.